Конституция күні Қазақстанда жыл сайын 30 тамызда аталып өтілетін мемлекеттік мереке. Атаулы күнің қарсаңында түрлі жиындар ұйымдастырылады. Бұл жиында ата заңымызды құрметтеп, оған бағыну әр азаматтың парыз екені тағы бір қайталанып еске салынды. Демократиялық процестің одан әрі дамуы ол қазір әр азаматқа байланысты. Азаматтық қоғам бүгінгі таңда демократиялық үдерістерге тікелей қатысып, жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстанды құру үшін көптеген ізденістер және қадамдар жасау керек. Осы тұрғыда біздің бүгінгі спикерлеріміз, олар көп нәрсені айтуға дайын, өйткені мемлекеттің әр азаматы Конституция күнінде ата заңымыздың негізгі қағидаттарымен танысу керек. Дөңгелек үстелде сөз алып, мазмұнды ойымен бөліскендердің қатарында Дариға Смайылова да болды. Төртінші курсқа көшкен студент жастар конституциямыздың мазмұнынан қаншалықты хабардар екені туралы баяндады. Менің баяндамамның атауы жастар ата заңын ардақты арқауы. Өзімнің баяндамамда жастар арасындағы біздің конституциямызды қаншалықты сақтау және де заңдарды бағыну туралы айтылып өтеді. Және де күні кеше ғана облыстық форум өткіздік, Солтүстік Қазақстан Ассамблея жастары өкілдігі. Және де сол форумда да біз Конституция күніне арналған мастер-класс пен тренингтарды өткіздік. Онда қаншалықты біздің заңымызды сақтау жөніндегі және де жастар оларды дәріптеу бағытында іс-шара өткіздік. Жиында конституциямыздың мән маңызы қаузалып, түрлі ойлар ортаға салынды. Сонымен қатар бір қатар қатысушыға университеттің атынан мерекеге орай алғыс хаттар табысталды. Ақжүніс Мұқатай, Қоңырат Рахманов, жаңалықтар қызметі.